Бүгінгі күні облыста 442 мыңнан астам жасөспірім бар. Оның 1245-і жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. Осы орайда кәмелетке толмаған ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды анықтау және оларды есепке алу мақсатында жүйелі жұмыстар атқарылуда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында айтылды. Кәмелетке толмаған ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды анықтау және оларды есепке алу мақсатында жүйелі жұмыстар атқарылуда. Биыл 120 бала анықталып, бастапқы есепке алынған. Олардың 78-і қорғаншылық пен қамқоршылыққа, бірі патронаттық тәрбиеге беріліп, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мекемелерге 34 бала орналастырылыпты. Бала құқығын қорғау, қорғаншылық және қамқоршылық функцияларын жүзеге асыратын білім бөлімі жұмысының бірден бір бағыты болып отыр. Жалпы айтатын болсақ, бүгінгі күні біздің облысымызда мектепке дейінгі білім беру ұйымдары 570 мектепке дейінгі білім беру ұйымдары бар. Бүгінгі күні ол жерде 57075 бала мектепке дейінгі тәрбиемен қамтылған. 443 күндізгі мектепте 237641 оқушы білім алуда. Бұдан бөлек, мектепке жол акциясы аясында демеушілер есебінен 1518 балаға 28 миллион 710 мың теңгеге материалдық көмек көрсетілген. Балалардың қосымша білім алуына ерекше назар аударылып, мектептен тыс мекемелердің саны соңғы 3 жылда 4 бірлікке артып отыр. Жалпы алатын болсақ, бұндай жаңағы қосымша білім беру ұйымдарының саны облыста 78 мектептен тыс мекеме бар. Ол жерде 68 мыңнан аса оқушы түрлі қызығушылықтары бойынша қамтылған. Одан бөлек мына мектептерде спорт секциялар жұмыс істейді. Осы 3543 спорт секцияларында жалпы оқушылардың 40%-ға жуығы қамтылған. Ал жалпы осы қосымша білім беру ұйымдарына мектептегі түрлі үйірмелерге қамтылған барлық балалардың есепке алған кезде жалпы оқушылардың 83.7%-ы қосымша білім берумен қамтылып отыр. Балалардың қауіпсіздігі мақсатында облыстағы 443 мектептің 438 балабақшаның барлығында 100% бейнебақылау камералары орнатылған. Облыс бойынша бейнебақылау камералары орнатылған 443 мектептерде 9296 дана бейнебақылау камералары бар. Мағжан Орынбасар, Ерболат Жақаш, 77 News.